Отанға кісенмен оралды. Астанадағы тұрғын үй құрылысына қаржы салған үлескерлердің ақшасын қолды қылған үшін айыпталған Мирхат Әлімбетов Дубайдан экстрадацияланды. Бүгін прокуратура қызметкерлері қылмыстық кодекстің 176 бабының 3-ші бөлігі Б тармақшасы бойынша қылмыс жасаған үшін іздеудегі 45 жастағы Әлімбетовті Біріккен Араб Әмірліктерінен Астанаға жеткізді деп хабарлайды бас прокуратураның баспасөз қызметі. Еске салайық, күдікті ККДУ жауапкершілікті шектеулі серіктестігінің негізін қалаушы және директоры бола тұра Астанада 2005-2008 жылдары аралығында Қыпшақ тұрғын үй кешенін салу барысында 397 миллионнан астам сомада салымшылар ақшасын және 434 миллионнан астам тенге сомасында мемлекет қаражатын заңсыз емденген үшін айыпталған болатын. 2012 жылы оның Дубай қаласында жүрген анықталған үстіміздегі жылдың 4 сәуірінде Біріккен Араб Әмірліктері құқық қорғау органдары айыпталушына Қазақстанға тапсыру туралы шешім шығарды. Қазіргі уақытта Әлімбетов Астана қаласының тергеу изоляторына қамауға алынды. Господин Әлімбетов. Әлімбетов Қыпшақ тұрғын үй кешенін салуда 800 миллионнан астам теңгені жымқырып жұмсап жіберген. Ол тұрғын үй кешенінде 600-ге жуық пәтер бар. Демек, соншама адам оның әрекетінен зардап шекті деген сөз. Қазір азаматтардың барлығы пәтерлеріне кіріп, алаңсыз өмір сүруде. Бірақ Әлімбетовтің қарабасының қамы үшін елде жымқырып кеткен қаржысын қайтару керек қой. Сондықтан ол сот үкімінен соң тиісті жазасын өтейді. Айта кетейік, соңғы 5 жыл ішінде Қазақстанға шетелдерден іздеудегі 349 адам экстрадацияланды, 100-ден астам сұраныстар шет мемлекеттердің құзыреті органдарымен қарастырылуда. Соңғы 2 жыл ішінде Біріккен Араб Әмірліктерінен 8 адам кісенмен қайтарылды. Сондай-ақ соңғы 5 жылда Қазақстанға шетелде жазасын өтеп жүрген 158 отандасымыз қайтарылды.